саламатсыздар ма студенттер, біздің бүгінгі дәрісіміздің талағы тақырыбы аштымалыда стильді сатылар кестесі жоспар стильдердің сатылы кестелері кемесі бірнеше аштымалық файлға арналған КСС, яғни стильдердің сатылы кестелері гипермәтіндік мәліметтер мазмұнын олардың экрандағы бейнелену формасынан бөліп орындауға мүмкіндік беретін құрал болып табылады. Сонымен қатар HTML, XHTML және тағы басқа белгілеу тілдерінде жазылған веб-беттердің сыртқы көрінісін суреттейтін әрлейтін тіл болып есептеледі. Бұл тілде веб-беттердің сыртқы көрінісіндегі шрифттер, түстер, жайғасуы, блоктар сияқты элементтерді жасауға болады. Стильдердің сатылы кестелерінің пайда болуының негізгі себебі белгілеу тілдерінде HTML, XHTML, XML және тағы басқа веб-беттердің логикалық құрылымдары мен сыртқы көріністерін суреттеуді бір-бірімен бөліп қарастыруға болады. Себебі әрқайсысы бөлек болса, сайт жасағанда да, сайттың кодын оқығанда да ыңғайлы болады. Тарихы 1990 жылдары веб стандарттау істері қарқынды дамыды және веб дизайнерлер үшін сайт жасауда ортақ бір стандарт керек болды. Сөйтіп HTML 4.0.1 XHTML және стандарт стильді сатылы кестелер пайда болды. Каскадтық стильді кестелер терминін 1994 жылы Хакон Вюн Ли енгізді. Хакон Берн Боспен стильді сатылы кестелерді дамытып, оған ғаламтор консерімі веб стандарты деген атау берді. Стильдердің сатылы кестелері мынадай мүмкіндіктер береді. Веб парағын безендіруді оның мазмұнынан бөліп тәуелсіз орындау. Стандартты HTML тіл мүмкіндіктерін түбегейлі түрде кеңейту. Стильді сатылы кестелер технологиясы мысалы объектілерді абсолюттік орналастыру үшін орындай алады. Яғни объектілерді экранға нақты координаталар арқылы қажетті орында шығаруға болады. Стильді сатылар кестесі сценарийлермен қосыла отырып гипермәтіндік парақтарды кәсіби программаларда жасалған мультимедиалық өнімдерден айнымайтын динамикалық әрі интерактивті деңгейде көрсетуге мүмкіндік береді. Скрипттер немесе сценарийлер гипермәтіндерді түрлендіре алатын арнайы программалау тілінде жазылған программалық кодтар. JavaScript кодтарын HTML мәтіндеріне енгізе отырып, құжаттарды түрлендіре алатын көпшілікке арналған тіл. Сценарийлер енгізілген стильді сатылар кестесі статистикалық HTML тілін динамикалық жаңа күйге келтіретін қосымша мүмкіндіктер жиыны. Стильді сатылар кестесі арқылы HTML тілінің экрандағы элементтері бейнелеудің көптеген тәсілдеріне жауапты тегтер мен олардың атрибуттарын алып тастау жолымен
жалпы көлемін кішірейте аламыз. Мысалы, мынадай тектер. Фон, сенсор, би, и, эс, у, тағы. Атрибуттар. Алейт, калор, вейте калор, виви, вич, вич. Және тағы. Аштымал тілінің тектері мен атрибуттарына қарағанда стильді сатылар кестелері сайттың сыртқы түрін басқарудың жаңа жеңіл тәсілдерін береді. Бір файлдағы стиль сипаттамаларын өзгерту арқылы жүздеген гипермәтіндік парақтардың сыртқы түрлерін бірден өзгерте аламыз. Стильді бір тектің параметрлері ішіне жазуға болады. Ол үшін боди ішіндегі кез келген текке боди тегіне де стил атрибутты қолданады. Бұларды инлайндық стил кестелері деп атайды. Стил атрибуты арқылы жеке тег стилі, жеке HTML файл стилі, бірнеше HTML файлдарын алған стиль. Аралас стильдерді пайдалану атқарылады. Жеке бір тег үшін жазылған стиль. Мысалы, п тегі арқылы нақты бір азат жоқ қалай бейнеленетін былай көрсете аламыз. П стиль тең болады. Фон дейте 1.5 см. Color green. Бұл азат жолға стильдік анықтау тәсілі қолданылады. Стиль атрибутымен берілген. Мұнда браузерге азат жолды көлемі 1.5 см болатын жасыл әріптермен жазуға нұсқау берілген. Енді анықтау мынадай түрде жазылады. Сипаттамасы, шамасы, фонт дейді, қосымше 1.5 см color green. Әрбір анықтаулар бір-бірінен нүктелі үтір символы арқылы бөлініп жазылады. Құжаттың сыртқы түрінің параметрлерін, оның құрылымын анықтайтын дескриптор, тектер мен атрибуттар мәселен бөліп алу ойы. Каскадты кестелер стилі деп аталатын технологиясында да асырылады. Символдың, қаріптің және көлемін өзгерту үшін стиль қолданылады. Бұл жағдайда код HTML айқындалмайды. Мысалы, егер барлық бірінші деңгейдегі тақырыптар үшін Arial Card-ын 48 PT қызыл таңдау керек болса, онда оған сәйкес ережені былай жазуға болады. H1 фигуралы жақша, фон, фамилия, фон, дейді, 48 түрді, калор, костері, фигуралы жақша, яғни. Жабан. Стилді тек бір тек үшін немесе бірнеше тектер үшін бір жазылған анықтаулар HTML құжатының басынан соңына дейін әсеретінде жасауға болады. Мысалы, барлық тектер атауларын түсіп, стильдік анықтауларды құжаттың тақырып бөлігіне орналастыру қажет. Стильдік анықтаулар немесе селекторлар мынадай блок ішіне жазылады. Стильдің жазылуы және HTML комментарий ретінде жазылады. Стильдік анықтау форматы тег аты немесе бірнеше тегтер аттары бүтір арқылы бөлініп жатады. Фигуралы жақша, сипаттама, қосымша мәні, нүктелі үтір. Сипаттама, қосымша мәні, нүктелі үтір, фигуралы жақша. Стильдерді қолдану.
мәтіндегі сөздер арасында қашықтықты жасау үшін word spacing параметр қолданып, ол пикселмен пунктпен миллиметрмен мм және басқа да бірліктермен қойыла алады. Әдетте бірнеше файлдарға арналған стектер басқа бір жеке файлға бөліп жатылады. Мұндай файл типі, яғни кеңейтуі KSS болып жатылады. Мысалы, стил KSS файлына мынадай стилдерді жасайық. Body, figural жақша, margin, left, cosmic, 40x мм figural жақша. H1, H2, H3, H4, H5, H6, figural жақша. H1, text, aligning, cosmic, мм color, cosmic, мм font, family, cosmic, arial, tour. Женева, сан, сирик, фигурал жақша. Текст алейдин, рич, оң жақ шетке туралау, калор, рейт, түсті қызыл, фон, фамилия, арел, тұр, жұмыркан. Женева, сан, сирик, аралас стильдерді пайдалану. Сонымен, аштымайл кодтар үшін стильдерді пайдаланудың үш тәсілі бар екен. Алғашқы жеке тег үшін анықтау, келесі HTML файлының тақырыбында анықтау, келесі, яғни соңы басқа стилді сатылар кестетін файлында стилді анықтау. Жеке тег үшін стилді сатылы кестетін анықтау. Төмендегі код алғашқы екі тақырыпты қаратыппен ал соңғысын құрылыспен бейнелейді. HTML, HTML, екінші салфетін жабылы, HTML жабылы, body, body color, символ, wait, text, символ. H1, бірінші тақырып, H1 жабылы, H2, екінші тақырып, H2 жабылы, H3, still, символады color red үшінші тақырып үшін жабылы body жабылы аштымайлы жабылы. Сонымен стилді сатылы кестелер арқылы мыналар атқарылады: өрістер, шегіністер, қаріп мөлшері, яғни көлемі және типі, мәтіннің фоны, тағы басқа парақтың жекелеген элементтері, азат жолда, сөзде, әріптер үшін берілген. Жүздеген файлдардан тұратын толық сайт үшін оның безендірілуін HTML кодтар демей, тек бір ғана стилді сатылы кестелер файлын түзету арқылы өзгерту. HTML құжаттың ішкі тегтері санын азайтып, оның ішкі ақпараттық мазмұнын браузер экранының сыртқы түсінен бөліп, жеке стилдер түрінде жазып шығу. KSS қасиеттеріне шолу. Стилдік әртүрлі анықтаулар жазуда жетпістен аса оның түрлі қасиеттерін көрсетуге болады. Стилдегі оның қасиеттерін мынадай топтарға бөліп беру қалыптасқан: қарып, яғни шрифт, түстер, мәтін, өріктер мен жақтаулар, сыртқы түрлер. Келесі мәндер қолданылады: left сол жақ шетке туралы, right оң жақ шетке туралы, center ортаға туралы, жетістер екі шетінде туралы, font фамилия қаріптері, border color жақтау түрін анықтайды. Бұл қасиет border стил берілді ғана жұмыс жасайды. Border Switch жақтау сызығының қалындығын береді. Бұл қасиетте Border Switch берісте ғана жұмыс жасайды. Қалындығын сан бөліктермен сонда пайыздық жазу жоқ. Немесе келесі сөздермен беруге болады.
жіңішке медиум орташа тек жуан. Яғни біздің бүгінгі сабағымыз белді сатылы кестелер мүмкіндіктерімен танысты. Енді студенттер, мына келесі бақылау сұрақтарына жауап бере аласыздар. Алғашқы, бірінші сұрақ, КСС қысқартылған сөзі қалай жазылады? Келесі, КСС технологиясының атқаратын қызметін сипаттаңыз. Келесі, қандай арнайы HTML блогында стильдік сипаттамалар жазылады? Соңғы сұрақ, текстте стильді қандай атрибут арқылы беруге болады? Сау